Егізіле біз. Қыздар, сәлем! Қалайсыздар? Күшті. Мен осындай костюмчик сатып алдым өзіме. Қалай вам? Күшті. Классно. Цвет і ашып тұр ше. Қыздар, Иә. рахмет. Сырғаңыз прям соған жарасып тұр. Вообще жараспайды ғой. Конечно, жараспайды, цвет ашпайды. Шылтыратып киіп алыпты тоже мне сырғаны. Осы бар ғой, Динара деген бар ғой, тамақ жей ма, жемей ма өзі? Жоқ, ана сырғаны осындай костюммен таға ма адам шын? Күшті, күшті, супер, шыға беріңіз, иә. Жеңше, бергеңіздерші, қызық нәрсе айтамын. Отырыңыздаршы, отырыңыздаршы. Уақыт болып қалды, шығайын. Бүгін негізілерімізге өзіміз шығамыз. Бәрі ән айтып қатырып жатқан жоқсыздар ғой, елдің даусымен шығып кетіп жатсыздар ғой постоянно. Ой, мен де әпше сияқты онша емес қылып айта аламын ғой. Кет, кет, бағлан, кет. Е, Мерей, Али, жынды ма? Шынымен. Е, 16 минут уақыт қалды.